Ақпараттар леген спорт жаңалықтармен жалғастырамыз. Өскеменде ерлер арасында үлкен теннистен Касцинк Опен М15 халықаралық турнирі өз мәресіне жетті. Шараның бас демеушісі өңірдегі ірі өндіріс кәсіпорындарының бірі Касцинк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Халықаралық додада бақ сынауға 700-ге жуық спортшы келген. Касцинк Опен М15 турнирі Смеш теннис орталығында 26-30 маусым аралығында өтті. Жарыстың жүлде қоры 15,000 ақш долларын құрады. Турнирге алыс жақын шет елдерден жалпы саны 64 спортшы келді. Халықаралық турнирге келген спортшыларға сәттілік тілеймін. Турнирдің танымалдылығы жылдан жылға артып келеді. Қатысушылар саны да ұлғаюда. Касцинк компаниясы ауқымды шараларды ұйымдастырудан шет қалған емес. Турнир қатысушыларына қонақжайлығымызды көрсетіп жатырмыз. Касцинк Опен М15 турнирі игі дәстүрге сай жылда ұйымдастырылады. Ал М15 турнирі кәсіби доданың бастапқы деңгейі болып саналады. Халықаралық турнир 2 аптаға созылды. Алғашқысы мәресіне жетті. Жалпы жүлде қоры 30,000 ақш долларын құрайды. Келесі кезекте тамыз айында әйелдер арасында жарыс өткізуді жоспарлап отырмыз. Жұптық сында Жапон елінің спортшылары жеңіске жетті. Турнирге Шымкент қаласынан Ерасыл Марат та келген. Оның үлкен тенниске қадам басқанына 15 жыл болған. Бұл жарысқа дайындық өзімнің Шымкент қаламда өтті. Ол жерде біз өзімнен жасты балдармен дайындалдым. Және де халықаралық деңгейде ойнап жүрген жастармен де бірге қосылып дайындалдым. Жарыстың ұйымдастырылуы өте жоғарғы деңгейде. Төрешілер де өте білімді, өте өзінің жұмысын жақсы атқарады. Финалда ресейлік Петр Барбериков пен белорус спортшысы Мартин Борисюк кездесті. Қорытынды есеп 2-0. Ресейден келген Петр Барбериковтың мерейі үстем болып, турнир жеңімпаз атанды. Нұртас Қайралдаев, Мадияр Қабидеш, Алтай, ақпарат.